Әртүрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Ойлармен биік-биік таулармен аралап кетіп барат қиял. Шек жоқ, шектеу жоқ. Ерекше бір шақтарда қанатын жайып, стратосфераны да жарып шығып, тұңғиық жұлдыздар әлеміне серуендетіп апарады. Балалық қиял нәзік талшыбықтай, күтімді қажет етеді. Сенімнің бұлағынан суарып отырсаңыз, үміттің құнарлы топырағын төсеп отырсаңыз, ғажайып дүниелерді жасау бек мүмкін. Зер салсақ, көкке ұмтылған алып бәйтерек те, жерге қарай иіле беретін мәуесіз ағаштың да бастауы шабақ екен. Мен бір өзім бір дамып кеткен, бір өсіп кеткен қалпым емес, мен осы қалпымда да мен өзімді сол ауылда туған қалпымдай сол қалпымда ұстағым, деңгейім ұстағым келеді. Мысалы қанша осы астанамызда да жүрміз, барлық елде барамыз, шетелде барамыз, жаңағы біреулер маған сіз қалай, сіз былай, сіз жайлы оқысақ, сіз жайлы сіздің тарихыңызды оқысақ, сіз бізден бір амандаспайтын бір сондай бір кісі ретінде жүрсіз, сондай бір қарапайым адамсыз деп жаңағы нені, мен рахмет, енді мен қалай боламын, солай өкінеді, өйткені менің ауылым жаңағы бәйше жегін теріп, сол ауылымның жаңағы сарылығын теріп, сол қиыншылық болып кеңес одағында сондай бір жаңағы екі таудың қуысында, құдайдың уысында деген ауылдамыз. Кәсіпкер, профессор, ақпарат құралдары филантроп деген тіркес жалғап жүрген Оралбек Ботбай. Елуін енді еңсерген азамат өзін таныстырғанда қарапайыммын деді. Шынымен де солай ма екен деген сауал көкейде қылаң бере қалды. Тұлғалық образының тегін іздеп көрдік. 200 отбасы тұрады ауылында, соның 180 батыр анасы бар. Соның ішіндегі бір батыр анадан туған баламыз, 9-шымыз. Менен кейін жаңағы бір қарындасым бар. Енді сондай бір дамып кеткен ауылда деп айтамын, бірақ кеңес одағында сол біз кішкентай ауылдың өзі сол оқу саласында ең сол аудан көлемі болса да сол облыс көлемінде екінші, үшінші орында тұрған білім жағынан ауыл болды. Білім өте кеңес одағы кезінде жақсы дамыған. Бір ауылда бір сондай өндіріс болған жоқ, сол табиғи еліміздің малын ел құсап, ауылда құсап, сол мал асырап, соны жаңағы көктемімізде сарылық теріп, жазымызда саргүл теріп, соны метеокорс сөйтіп, оныншы сынапты қалай бітіргенімізде қанша қиын заң болса да білмедік. Оралбек Ботбайдың алтын бесігі қазіргі Түркістан облысының Бәйдібек ауданына қарасты Қошқарат ауылы. Тау бөктерінің арасында өзенді жағалай жайғасқан қаймана қазақтың ортасы екен. Созыла тартылып жатқан үш ауылдың бірі. Мен әкем сол Қожанжар деген кісі сол ауылдағы енді бірінші Ыбырай деп аталады, бірінші жаңағы Көкішкол деген мектеп ашып ауылымызда. Сол жерде жаңағы ол кезде ручка жоқ, екі тас бірін-біріне сақырлатып, қазір қарайласақ қоңырау болды, далаға шығыңдар деп жаңағыдай сондай ұйымдастырып, сөйтіп мектеп ұйымдастырып, сонан жаңағы біраз білім беріп, сондай жаңағы тарихтағы аты бар. Содан жаңағы 10 бала сол заманда мысалы барлық 10 баланың бәрін жоғары білім бітірдік. Әкеміз сол соғыстан кейін сол ферма бастық болды, одан кейін мынау бұрынғы Алғабас ауданы, қазір Бәйдібек ауданы мен Созақ ауданының арасында жол басшысы болды, жол соғып. Одан кейін поштальон болды, сол 60-70 сомын 10 баланы асырады, сөйтіп жүріп 10 баланы оқытты. Ну енді мен 6-сынапта оқып жүрген кезде өмірден кетті әкеміз.
асқартаудай болған әкеден Оралбек Ботбай 12 жасында қалыпты. Ауыл аймақтың той домалағы да, іш шаруасы да қожамжар ақсақалсыз өтпеген десті. Көзі қырағы қариялар ұйқасын келтіріп, түйдек-түйдек жыр төгетін өнерде болған екен. Әкемнің домбыра жонатын сондай бір өнері бар тұғын әкеміз. Мен есімде, енді өзінен кейін әкемнің үш інісі болды бауыры. Соның бір бауыры енді мынау шайтан суға құмар болды. Мен есімде бір екінші класта сынып оқиын ба, әйтеуір жазды күн жағы сол шайтан суды ішіп келген кезде сен неғып ішесің деп өзің істеген. Ол кезде енді қазіргі домбыралар енді білесіздер ғой, ол кезде домбыралар ауылдың қарағаш дейді, сол ондай жойылып қалың болады сырты. Мен өзім сол мектепке бармай тұрып домбыра шерті үйретті әкем. Сол домбырамен жаңа інісінің басын бұрып сол қалың ағаш сынып кеткен. Ал анамыз енді онда сол оңтүстіктің қызы еді. Қазақтың ән жырларын жақсы білетін, біздің құлағымызға сіңісіп өскен осы ертегілер, Қыз Жібек, басқа батырлар жырларын барлығын сол анамыздан естідік. Жақсы әндер, қазақтың халық әндерін жақсы айтатын, ойын-тойлар, жиындарда. Ұяда не көрсең ұшқанда сонылдарың анық. Тіршілік дәлелдеп берген заңдылық болса керек. Тәртіп, принципшілдік, еңбекке жастайынан баулу. Аңғарсақ, көп балалы отбасылардан шыққан азаматтарда өмір сүруге деген құлшыныс ерекше жоғары болатындай көрінеді. Өмір тартыс пен күрестен тұратынын олар ерте түсіне бастайды. Соған қамданады да. Әкенің көзі кетеді. Үйдегі үлкен балалар да жөн-жөнімен тарқасады. Шаңырақтың бар ауыртпалығы Оралбекке жүктеледі. Малжанның бітпейтін шаруасын жайлау бір бөлек. 12 жасында анасына ілесіп үй тұрғызады. Кішкентай кезінен талапшыл болды өзі. Әр нәрсеге білуге ұмтылатын, сонда мына тартып отқан гармоны, қазан деген гармонымыз болатын үйде. Сол тартқан құлаштап тартып, тартқан кезде аяғын санын қысып қалады жағы пернелері. Жылап қойып, арғай жалғастырып, талай тойларды өткізіп жүрген кездері болды. Ауылдық той томалақтарының кейде келінің бетін ашуы, басқа ауылы деген жиын тойларда кішкене ініміз сондай араласып, өз өнерге бейімдеу болып өсті, сахналық көріністерге құмарлау болып өсті. Әкеміз ерте кеткесін, ана екі ағам, біреуі Алматыда, біреуі Шымкент қаласында оқуда. Енді шешем қиналып жатыр, қатты ауыр болды шешем. Енді бұл қант диабетімен ауырған едім мен. Енді ол кезде диагноз қоймағанмын, сонда бір шөлге құмар болдым, бір енді давление бар жоқ. Кейін біз біліп жатырмыз да, сол енді сол қозырық дейміз қазір, соны теріп, соның ақшасын ағамызға, ағаларымыз салып, соны жазды күні жаңағы бізде дәріхананың жаңағы меңгерушісі сол қаладан әйтеуір сол кездегі газ 66 деген машина бар, соған жаңағы ауылдың сарыгүл шығады, соны өте жеңіл, өзі піскен уақыты сол июнь айы, июль айында соны тереміз. Соны если күніне бір 2,5-3 кило терсең өте бай адамсың. Оның 1 килограммы 80 тиын болатын. Соны тоқтамай, енді ең көп теретіндерім біреу болғанда мен. Соны өзі бір 10-ақ күнде өседі ол сөп. Еңбек жерде қалдырмайды. Ертелеме, кешпе, әйтеуір бір жемісін береді. Талпыныс керек, тайынбас табандылық қажет. Аласа биікті бөктердің арасында жүгіріп жүрген бозбала бұл принципті ерте түсінді. Анасы дәрігер болғанын қаласа да, Оралбек баласы өнердің жолын таңдайды. Темірбек Жүргенов атындағы білім шаңырағына да сол табандылығының арқасында ілігеді. Бітіргесін оқуға осында келіп, ол кезде мен пәтерде жалдап тұратын, жаңада үйленген кезім. Сонда мен қолында тұрып, дайындалып күнде сабақ айтамыз, мына бағытта дайындалып, мына бейтін ағы, мына жерін сұрауым күн деп айтамыз. Сөйтіп, бірінші шығармашылық емтиханның біреуісінен төмен баға алып қапты. Енді ауылдың баласы сасып қалды, мен кім біледі. Содан мен сол оқу орнының басшыларына барып жолығып айттым, ол кезде мен журналист едім, кәдімгі кішкене қалтасып қалған. Айтып, осы ауылдың баласы ашымаған шарапсы, оның мүмкіндігі бар еді, сол
тағы бұны мүмкіндік берестеріме көрсін, талпынып көрсін деп, содан олар рұқсатын берді. Деканға кіріп, жаңағы қайттан маған бір қағаз ашық көт, қайттан кіруге. Төртінші күні сөйтіп кірсем, жаңына ұдырсына қойып деген ағамыз, шашын артқа бір өз бір сондай бір қатал кісі болдындан, ана жаңа апамыз өзі қолынан бүйіп, сосын маған ана енді танып тұр ғой қайттан келдім деп, сөйтіп шық деп сахнаға шығып, ақын жазу жоғарыдан кім танысы деп, тура ана түндегі нәрсе мұқали кетті ме, жаңағы жіңішке дауысы мұқали мақтайды десем, ана күліп жүрді фариза шығып, ана қайттан қолы. Қандай өлеңін білесің деді жаңа, мен ең соңғы өлеңге оқып бердім жаңа. Қош деп қанат қағады құстар маған, қош деп мені құшақтап құшқан балам, аманаттап жатырма біреу мені, аманат деп ұямнан ұшқан балам деймін. Бес деді. Өнер саласында кішкене істеді. Сосын мына заман ауысып кетті, нарықтық заманға ауысып жатқан кезде кішкене мына кәсіпкерлікке ауысып ұшып жұмыс істеп, содан шыңдалып, енді қиыншылық та көрді, кәсіпкерлік ешқандай ешкім жолы тек тегіс болды деп өзі айта алмайды. Әлі мына жан жақта жағдайлар дұрыс қалыптаспаған, жаңадан елімізде ондайға бұрын өтпеген тәжірибеден сондай кездерде бүгінде басында талай қиыншылықтар өтті. Біраздарын сеземіз де, білеміз де кейбіреулерін. Енді кейде қасында жүрген адам серіктеріне де көп нәрсе байланысты. Қасында жақсы жігіттер болды, сенімсіз сырғанақ жігіттер де болды. Сондай сондайлардан шыңдалып, әйтеуір өсіп келеді. Оралбек Ботбай, шешем өмірден өткенде топырақ салып үлгерген жоқпын деді. Іштегі өкінішінің бірі болып көрінді. Оқып жүріп, әскерге аттанады. Заман өзгермеген кез, Балтық теңізі флотында әскери борышын өтейді. 3 жыл. Ара тұра ғана хабар ошар алынады. Сол хабар кеш келді. Оралбек Ботбай өз күшімен өз салды. Сол кісі ақсақалдардың бірақ өтініші болды, алды, мешіт болса деген жастардың да қарилердің де бәрінде. Әйтеуір сол жігіт мешіт сап берді. Кесенені ремонттап берді. Светті тартып берді. Ауылға сіңген еңбектері ол кісінікі айтарлықтай. Бұл бұрынғыға қарағанда, анау 93 жылдарға қарағанда қазір ауылдың келбеті де бәрі де жақсы ғой. Бұрынғыдан көп жақсы болды. Қазір шаруашылықпен дайланысып жатыр, егінмен дайланысып жатыр. Жағдай жақсы елдің. Ауылдың биігінде қасқиып мешіт тұр. Баланың әке шеше әруағына тағзымы, ризашылығымен құрметіндей. Ауылда бар ғой, ұйымшылдық бар. Берекелі ауыл ғой, ең қошырата қасиетті ауылда тұрғанның ең берекесі бар ауыл ғой. Мұны ағымыз Бәйдібек ата, мұны ағымыз Қошқар ата. Екі ортада отырған еліміз Алладан. Біз сол 93 жылы таныстық. Танысуымызға да себеп болған бір үлкен кісілер. Біз енді жаңағы өзіміз қазақи ауылда өскесін, қазақи тәрбиеде өскеннен кейін жаңағы бөтен кісімен сөйлесу деген сондай неде семьяда сондай тәрбие болды ма? Өзім сондай жаңағыдай кез келген адаммен сөйлесе білмейтін тұғым, сондықтан үлкен кісілердің арқасында таныстық ағаларыңызбен. Бір көргеннен ақ өзіміз жаңағы не дейді, бұл кісіде 10 баланың отбасында тәрбиеленгеннен кейін 10 бала баласын, мен дейді 10 бала тәрбиеленген отбасындамын. Соны бір-бірімізді тез таны, жаңағыдай бір-бірімізге жақын болып, как бұрыннан таныс сияқты бір-бірімізге жақын болып қалдық. Қыз жігіт болып көп жүрген жоқпыз. Сіздер ма, балалар? Қал жағдайымыз жақсы ғой. Қайсыңызда отырғанымызды білеміз ғой, иә? Отыра қойыңдар.
яғни отырған сыныбымыз кімнің атындағы сынып? Олжанжар Ботбайұлында. Ол кісіні танимыз ба? Мына сыныптың өзгелерден бір ерекше тұсы бар. Қожамжар Ботбайұлының есімі берілген екен. Білім шаңырағының бір ойлағаны бар екен. Бір кездері біздің ауданда сондай дәстүр болған еді. Осындай әрбір жерге елден шыққан жаңағыдай жоғары лауазымда жаңағыдай ететін демеушілік жасасын деп әрбір класқа осындай аттар берілген болатын. Сол кезде өзі қазақ тілінің маманы, бір кездерде ол кісі бір 2 жыл 3 жыл көлемінде мұғалім болып қызмет атқарған екен әкесі. Сондықтан осы мектептің табалдырығынан бастаған әкем, сондықтан мен қазақ тілі пәнін, өзіміздің еліміз қазақ елі, сондықтан қазақ тілі пәнінің кабинетіне әкемнің атын берсем деген ұсыныс болды. Биылғы жылғы бітірген оқушымыз бар 11 сыныптан. Содан екі оқушыны өзінің жеке қаражатымен қазір Тынышбаев атындағы академияда ақпараттық телекоммуникациялар академиясы бар, сол академияға екі оқушыны түсірді өзінің қаражатымен. Бірі сатып алды Алихан деген баламыз. Екіншісі Тұрсынбек Мәдинаны түсірді. Екеуі қазір оқып жатыр. Осы 2 жыл бойы 10 студентке өзінің бизнесінен грант бөліп, өз ақшасын оқытып отыр. Студенттер оған риза. Былтыр 5 студентке грант берілді, биыл 5 студентке грант берілді. Тағы да біраз проекттері бар ойында. Алғарса, осы қыркүйек айының аяғында Қазанның басына барама үлкен смарт класс ашайын деп жатырмыз. IT технологияларды мамандарын дайындау үшін. Сонымен басқа Қытай мемлекетімен біраз байланыстар бар екен. Университеттер мен колледждермен бізді байланыстырып. Мына заманда оқимын, өсемін деген талпынысы бар жастарға әлеуметтік ахуал кедергі болатыны бар. Көзінде оты лаулап тұрған бозбала бой жеткендерге кәсіпкер қаржылай көмегін аяған емес. Мектептің барлығынан апарады, тек біз мектептенеміз. Кеңсай мектебінің 10 бала, Торысай мектебінің 10 бала, Ақтас мектебі бар, бір әкімшілікте. Үшеуінен 10 бала, 30 бала Көкшетауға демалдырып келді, Бурабайға. Одан кейінгі жылы Түркияға барып келді. Осы 3 мектептен 10 баланың тағы да. Былтыр енді Экспо өтті, Экспоға. Тағы да сол 3 мектептен 10 баладан 30 баланы апарып келді жылда. Жылда ол кісі қамқор жасап отырады. Ол кісінің бір қасиеті, қазақтың көпшілігі ауылдан шықты. Болашақ қазақтың өмірі ауылмен байланысты. Ол қай жағдайда болсын, өйткені қазір енді соңғы статистика бойынша 40%-дан төмен азайыпты халықтың саны ауылда тұрып отқан. Ауыл не істеу керек? Сондайда Орекең сияқты азаматтар көмекке келіп отыр. Мысалы, мен таң қалдым. Кішкентай ғана ауылдарына, ана Байдыбек ауданында, сонау қазіргі енді Түркістан бұрынғы Шымкент облысына электрлік ток тағып берген. Көшелерін шаммен, жаңа технологиялармен, қазір айтып отырмыз, жасыл технологиялар, соның барлығын қолданып, өз ақшасына, шетелдің инвестициясын тартып, ауылдың дәрежелерін көтеріп, ауылдың өзінде ғылыми конференциялар өткізген, ғалымдарда келді дегеннің өзі бір мәрте естігенде таңғаласың соның барлығы. Ол бәрі неліктен? Өйткені ауылда да қала сияқты адамдар тұрып жатыр. Қазақтың негізгі тұрмысы, негізгі барлық қасиеті қалада емес, негізі ауылда. Конституцияға арналған мақаламен сол конференцияға барып, ауылды жерлерге тәуелсіздігіміздің жаңағы қыр-сырын толық ашып беруге, сонымен қатар конституцияның жаңағы болмысын ашу мақсатында барған болатынбыз. Осы конференцияның барысында ол конференцияны ұйымдастырудың демеушісі болып жүрген азамат Оралбек Қожамжар ұлымен таныстым. Шынымен де біздің елімізде осындай өзінің туған жеріне бір өз туын тігіп, сол туған жеріне өзінің белгілі бір материалдық көмегін көрсетіп, қаржылай көмегін көрсетіп, соның нәтижесінде сол елді мекенді тұрғындардың рухани жаңғыруына, рухани көтерілуіне себеп болып жүргеніне аса риза болдым.
жол елді мекеннің күре тамыры. Елдер мен елдерді, ауыл мен ауылды жалғайтын қатынас құралы. Оралбек Ботбайдың туған ауылына жол төсеп бергені бар. Таулы бөктердің арасында жанға дәру, ойға тыныштық сыйлайтын демалыс орны жайғасып жатыр. Ауылмен арасы 10 шақырымдай. Жол қатынасы жеңілдесін деген ниетпен кәсіпкер жол салып берді. Отандық спорт ардагері Жақсылық Үшкемпіров Оралбек Ботбаймен биыл Астанада өткен қазақ күресінен Азия ойындары кезінде танысқан екен. Азаматтық жомарттығына разы болдым деді. Түркістан облысының бір азаматы 90 кило салмақта, бұл жерде де 100-ден жоғары 160 килолық сондай азаматтар бар ғой, соны бәрімен бірге текетірес күресіп 90 кило салмақта сол азаматқа жақсы күрескені үшін өзінің қаражатынан темір тұлпар мінгізді. Сол Оралбекті сол жерде танысып, мынау бір қайықтан келген азамат екен деп сұрастырсам, өзі біздің бауырымыз екен, осы оңтүстіктен, жаңағы Бәйдібек ауданынан. Әрине бұндай меценат, бұндай азаматтарды біз қолдап жүруіміз керек, көтеруіміз керек. Өзінің ауылын, сол мешітін қаншама үйлер салып, енді спорт кешенін салайын деп жатыр екен, жаңағы балабақшасын салып жатыр екен. Осының бәрі қандай үлкен еңбек қой, ол кейінгі ұрпаққа тәрбие, сонда қаншама студенттерге көмектесіп жатыр. Оның барлығы да жайдан жай емес, оның бәрі үлкен еңбек келеді дерсе. Сонда осындай азаматтардың көп болғаны мен өзім қалаймын. Адамның көркі шүберек дейміз. Ол сырты, ал жан дүниесінің көркі атқарған ісі болса керек. Әңгімеміздің бәрі бір жерден шыға берді. Ол да бауырларын айтады, мен де бауырларымды айтам. Жаңа өз отбасында да бір балалар болады ғой. Сол үй деп, бауырларым деп тұратын. Бұл кісі де сондай болып шықты. Тек қана сол отбасын ойлайтын, бауырларын ойлайтын. Балалардың ішінде сондай болып, мен де сол отбасында, мен де мысалы алдымда екі ағам, екі әпкем болса да, мен де сондай әкеме жақын, әкешеме жақын көмек беріп, әкешемен ақылдасып, көбінде сол кісілердің айтқанымен жүрген баламын. Оралбек Ботбайдың ісінен береке көрдік. Өткеннен жаңғырып келіп, бүгінгі күні жүйесін тапқан үлкен шаруаларды таптық. Өз қамы ғана емес, ел ғамын жеген тұлғаны кездестірдік. Өзінің көрген қиыншылығын балаларын көрмесе екен дейді. Өйткені ерте қайтыс болғаннан кейін әке шешесі осы бал көп қиындық көрді. Енді қанша деген жездінің, әпкенің, жеңгенің, ағаның көмегі деген ол басқа, әке шешенің орны бөлек қой. Балаларды еркелеткенде де анау айтқандай бір еркелет деп айтпаймын, қатты шектен шығармайды. Өзінің бір сұраған нәрсесін сол айтқан уақытта орындау керек балалар. Орындамаса енді бір шет жағасын ашуын көрсетіп қояды. Ол бірақ ашу тез қайтымды. Балаларым көпшілдікке үйренген. Өйткені бізде қонақ көп болады үйде. Бақыт деген мен үшін өзім отаным, өзім елім, сонымен сол үшін бақытым. Кететін адам кете берсін, мен осы елде, осы менің елім, осы менің жерім. Мен енді кәсіпте өзіңіз білесіз, әртүрлі нәрсе болады. Сіз мысалы елдер ойлайды, осы кәсіпкер болсын, осы өмір бақи бұның ақшасы болады деп. Бізде де болады, бізде де жанармай құюға ақшамыз болмай қалатын кезі болады. Мен бірақ ел болсын, біз өмірге келген соң барлық қиындыққа төзу керек. Мен осы соңғы өмірімде, мен осы елімнің топырағында мен боламын.